адамзат баласы ойлап тапқан ең керемет дүниелердің ішінде бір теңдессіз құрал бар. Бұл құрал мықты азаматтардың қолында болса, онда олар тұтастай елді бақытты және бақуатты ете алады. Тіпті Арал теңізін қалпына келтіре алады. Ал егер бұл құрал жексұрындар мен сұмырайлардың қолында шоғырланса, онда олар өз халқын мәңгүрт етіп жібереді. Бұл құрал ақша. Ақшаның маңызды құрал екендігін бәріміз де жақсы білеміз. Оны диктаторлар өте жақсы біледі. Сол себепті олар барлық қаржы ресурстарын толықтай бақылауда ұстайды. Бір жақсы адамзат баласы ешқашанда бір орында тоқтап тұрмайды. Кез келген шектеуге айналып өтетін арнайы бір баламалы жолын табады. Сондай баламалы жолдардың бірі ол криптовалюта. Біле білсеңіздер, Telegram мессенджері арқылы алуға болатын Тонкойн криптовалютасы 2021 жылдан бері қарай 3 жылдың ішінде 8 есе өсті. 1 доллардан 8 долларға дейін. Егер өз қаражаттарыңызды сол Тонкойн арқылы сақтап, ұлғайтқыларыңыз келсе, сіздерге арнайы видео нұсқаулық. Алдымен банк приложениесінде айлық шектеу қою қажет. Мысалы, Каспиге кіріп, мой банк, Каспи Голд, оплата в интернете, изменить лимит деп, белгілі бір соманы көрсетіп таңдаймыз. Мысалға 25 000 теңге дейімізде, изменить лимит дейміз. Айлық шектеу қойылды, келесі кезекте Телеграмға кіремін, іздеу, одан кейін латын әріптермен валет деп жазамын. Мұнда көк төс белгісі бар кошелек дегенге басамыз, одан кейінгі старт, ендігі открыть кошелек. Бізде әмиян өзіміздің жеке құрылды, келесі кезекте другие активы, Тонкойн, келесі кезекте пополнить, банковская карта. Ендігі мұнда негізгі шектеулі саны 3 болса, біз мұнда мысал ретінде 4 тұтаңдап купить дегенде басамыз. Метод оплаты бұл жерде банковская карта, оплатить карта, одан кейін өзіміздің банк картамыздағы барлық ақпаратты жазамыз. Алдыңғы жағындағы 16 санды, сақтау мерзімі, картамыздың артындағы 3 санды жазамыз, сонымен қатар латын әріптермен ат жөніміздің барлығын жазып, тексеріп шығып оплатить дейміз. Шамалы күте тұрайық, мінекей покупка деп шықты, демек біз өзіміздің әмиянымызды толтыра алдық. Айтып өткенінде Тонкойн 3 жылдың ішінде 8 есе өсті. Егер де өз қаражаттарыңызды 8-ден көбірек мысалға 100 есе өсіргілеріңіз келсе, саясаткер Мұхтар Аблязов өзінің жобасын бастаған болатын. Жобаға қатысты барлық ақпаратты осы видеоның сипаттамасында қалдыратын боламын. Жалпы жобаның мақсатының барлығымен танысып шығып, жобаға қатысамын деп шешсеңіздер, сіздерге келесі бір әрекеттерді жасауға жетеді. Келесі кезекте отправить дегенге басамыз. Внешний кошелек таңдаймызда, бұл жерге белгілі бір адресті қою үшін ДВК сайтына кіріп, для Тонкойн адрес дегендегі UKA9PZ деп бітетін осы әріптермен сандарды көшіріп алып, қайтадан Телеграмға кіріп, вставить дегенге басамыз. Адрестің барлығы қойылды, далеге басамыз, одан кейін ввести всю сумму в тон дегенге басамыз. Ендігі келесі кезекте тағы да ары қарай далее. Адрестің барлығын тексеріп алдық, подтвердить и отправить. Жалпы, тон уже в пути. Алға, Қазақстан.